Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты зауытта газ құбырының жарылысынан зардап шеккендердің саны 5 адамға дейін жетті. Қарағандылық Арай Кейзет компаниясы Қытайға қойды сойып тұтас ет күйінде жібереді. Компания бір айдың ішінде 5000 қой етін Қытайға экспорттауды жоспарлап отыр. Қаламыздың Октябр ауданында 10 көшенің атауы ауысады. Пришахтинскідегі молодежный мәдениет сарайында өткен тыңдалымға жиналған халықтың көпшілігі бұл ұсынысты қолдайтындарын білдірді. ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты зауытта газ құбырының жарылысынан зардап шеккендердің саны 5 адамға дейін жетті. Оттегі азот және қысымдалған ауа құбыры жарылған металлургиялық комбинаттың жұмысшылары жеңіл деңгейдегі жарақат алған. Ал осыдан 2 күн бұрын болған әрі апаттың себептері әлі күнге дейін анықталмапты. Қазір төтенше жағдай болған жерде арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Эрапат ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты мына комбинатта болған оттегі цехнан конвертер цехна өтетін оттегі азот және қысымдалған ауа құбырлары жарылып, конвертер цехның қабырғасы опырылып түскен. Жойқын жарылыстың қатты болғаны сонша тіпті жұмысшылар өтетін өткел қирап, құбырлары жан жаққа ұшып кеткен. Қазіргі кезде кәсіпорынның жұмысы тоқтап тұр. 820 миллиметрлік қысымдалған ауа және азот құбырлары жанғанда бүкіл Теміртауды қызыл жалын басқандай болды. Қаланың әпсәтте көк түтінге айналғанын мына кадрлардан ақ байқауға болады. Конвертер цехнан шарпыған оттан газ құбырының атылғанын тіпті тұрғындарды естігендерін айтады. Сөздерінше, күшті жарылыстан пәтердегі есік терезелерге дейін шайқалған. Очень сильный был. Затряслось двери, по крайней мере, затряслись точно. Я не знаю, что это такое было. Такое ощущение, что подстанция взорвалась какая-то очень сильная, большая. Ну, хлопок я слышал, да, хлопок слышал. Так это, извините, хлопок слышал. А так я и не придал этому значения. Төтенше жағдайдың себептерін арнайы құрылған комиссия мүшелері анықтап жатыр. Ал оқиға болған күні 3 адам зардап шекті деп ресми ақпарат таратқан ArcelorMittal Теміртау компаниясының өкілдері. Жараланғандардың саны тағы 2 жұмысшыға өскенін айтады. Ажалдан аман қалған азаматтар апаттан бір адым жерде болған екен. Сөздерінше, бесеуде жеңіл жарақат алған. Зардап шеккендер микро жарақат алған, ал металлургиялық комбинат шектеулі тәртіпте жұмыс істеп жатыр. Қазір конвертерлік цехы, домна цехы, әктасты күйдіру цехтің барлық, илемдеу цехтарының, домна цехының жұмысы тоқтатылды. Қабырғасы құлап, бірнеше құбыры жарылған металлургиялық комбинатты бір топ адам жабылып, жанұшыра ретке келтірумен әлек. Ал апаттың кесірінен жұмысшылар ақшаларынан қағылуы мүмкін. Өйткені жылдың соңында берілетін 13-ші жалақы еңбеккерлерге бизнес жоспардың 90% атқарылса ғана төленеді екен. Ауқымы үлкен, төтенше жағдай зардабын жоюға 3 апта кететінін ескерсек, жұмыстар уақытылы аяқталмайтын сыңайлы. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл осы Теміртау қаласында туристік фирма қызметкерін лифтіде аяусыз өлтіріп кеткен күдікті ұсталды. Қазіргі уақытта 32 жастағы тұрғынның өліміне қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес адам өлтіру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Оқиға 8-ші қараша күні Теміртау қаласындағы көпқабатты үйлердің бірінде орын алған. Тергеу барысында полиция қызметкерлері Теміртау қаласының 37 жастағы тұрғынын қолға түсірді. Сараптама жұмыстарын жүргізу кезінде айыпталушы өз қылмысын мойындаған. Күдікті әйел ауыр қылмысқа қатысы бар деген айыппен уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазіргі уақытта тергеу жұмыстары жалғасып, іс департамент басшылығының бақылауына алынды. Аталған факт полицияда тіркеліп, тиісті сараптамалар тағайындалды, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қарағандыдағы Арай Кейзет компаниясы Қытайға қойды сойып тұтас ет күйінде жібереді. Компания бір айдың ішінде 5000 қой етін Қытайға саудалауды жоспарлап отыр. Сойылған қойлардың терісі, басы, ішек қарны сияқты қалдықтары отандық сауда орындарында өңделеді. Аталмыш шара ауыл шаруашылығы саласын дамыту бойынша елбасының Қытайға барған іс сапарында келісілген болатын.
Арай Кизит компаниясы бір айдың ішінде Қытайға 1 жасар 5000 қой етін экспорттамақ. Алғашқы жолы 1200 бас қой еті жіберілді. Оған Жаңарқалық Тоғай аудандарынан 4 шаруа қожалығының малдары алынды. Компания шаруалардан қойдың келісін 1150 теңгеден сатып алып, көрші елге басқа шығындарын алып тастағанда 1450 теңгеден саудалауды. Қытай мемлекетіне ет жіберудің мағынасы негізгі халыққа біріншіден жұмыс болады. Ауылда қой өсірген адам ол білет қайда қойын өткізу керек. Оларға қой шаруашылығын дамытам деген адамға агрокредитный корпорациялар несие береді 9 жылға дейін. Біз де солардан несие алғанбыз. Соның себебі жақсылығы міне біз көріп отырмыз, бүгін жіберіп отырмыз. Шаруашылыққа бізге етін малын өткізген адамдарға 3000 теңгеден бір басқа субсидия беріледі. Тайлық компания өкілдерінің пікірінше, Қазақстанда шаруа қожалықтарындағы мал даладағы таза шөпке жайылады. Бүгінде мал еттерін саудалау бойынша екі жақты келісім жасалып, кеден басқа да мәселелер шешілген. Екі жақты санитарлық жұмыстар жүргізілді. Тайлық компания өкілдері шаруа қожалықтарын аралап, сатып алатын қойларды өз көздерімен көрген. Бүгінде сұранысқа орай салмағы 18 келіге дейін тартатын бір жастағы тоқтыларды алып жатырмыз. Қойлардың басқа мүшелерін қалдырып, тек етін ғана аламыз. Қарағанды малының еті дәмді, сондықтан осы өңірдің мал етіне сұраныс көп. Кейін кезде қой түлігін өсіру кенжелеп қалған, себебі ұсақ малдың өнімі аздау. Сондықтан соңғы жылдар ұсақ малды өсіруге аймағымызда 2 миллион теңге бөлінді. Бүгінде облыста ұсақ малды өсіретін 200-дей шаруашылық бар. Сонымен қатар транзит бойынша әкімшілік ветеринарлық мәселелер шешілген. Қытайдың импортқа тауар қабылдауда талабы өте күшті. Экспортқа ет өнімдерін шығаруда ол кедергілердің бәрі ескеріледі. Бұған дейін экспортқа мал еті өзге облыстар арқылы жіберілсе, енді арай кезеттегі мал сою орны арқылы Қарағандыдан тікелей жіберілмек. Өзімізде бұнда не мал соятын жер болған жоқ, экспортсыз айтын. Қазір мінекі осы ашылып жатыр, бұл қой еті үлкен мүмкіншілік болып жатыр. Енді қазір ққа жәкес сияқты басқаларды осылай жасаса, өзіміз облыс арқылы өзіміз жасайтын боламыз. Бұған дейін араб иран елдеріне қойлар тірі күйінде саудаланса, алдағы уақытта қойдан басқа ірі қаранды экспорттау жоспарланған. Сондай ақ ресейге де ет өнімдері шығарылып, келіссөздер жасалып жатыр. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы биылғы күзгі жәрмеңкенің соңғысы қарашаның 10 күні ұйымдастырылды. Онда өңірдегі шаруа қожалықтары мен азық-түлік өнімін өндіруші кәсіпорындар қатысты. Жәрмеңке бағасы нарық құнынан шамамен 10%-ға арзан. Қала тұрғындары қысқа азық-түлігін осы жәрмеңкеден жинап алуда. Шет ауданы Кәрім Мыңбаев ауылдық округінен жәрмеңкеге 5 тоннаға жуық ет әкелінген. Сармадақ шаруа қожалығында 100-ге тарта жылқы, 200-ге тарта әрі қара, 600-ге тарта ұсақ мал бар. Фермерлер өздерінің әкелген тауар жоғары дәрежеде өткеніне дән риза. Қой еті 1200-ден, сиыр еті 1300-ден, жылқы еті 1500. Сондай бағада өтіп отыр, жақсы. Акиматтың қойған бағасымен бәріміз сол бағада сатамыз. Ешқандай асыру ондай жоқ, халықты алдау. Бүгін енді халыққа көмек ретінде жасалған не себебінен сондай қойған бағаны ұстанамыз біз. Жәрмеңкеге 300 тонна ауыл шаруашылығы өнімдері әкелінді. Жалпы 140 миллион теңгеге жуық тауар саудаға шығарылған. Мұнда ет, сүт, жұмыртқа, балық, бақша өнімдері, жеміс жидек түрлі ауыл шаруашылық тауарлар толып тұр. Тұрғындар осы жәрмеңкеден қыстық азық-түлігін жинап алатынын айтады. Көкөніс, капуста, ет, бәрі тамаша, бағасы бәрі төмен. Бәрі айтарлықтай ауыл берекесі. Өте жақсы. Жақсы алып жатырмыз. Халық бәрі риза болып, бәрі жақсы алып жатыр. Аллаға шүкір. Халықтың сұранысына орай қаламыздағы жәрмеңкелер алдағы мереке күндері өткізіледі деп жоспарланып отыр. Онда да осындай нарық бағасынан төмен бағамен ауыл шаруашылық өнімдері саудаланады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Саран қаласындағы жалғыз жасанды спорттық жабын өндіретін Қараз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де елбасының жалақыны көтеру туралы бастамасын бір ауыздан қолдайды. Кәсіпорын басшылығы өз қызметкерлерінің еңбек ақысын 10-15%-ға арттырмақшы. Аймақтағы көптеген кәсіпорындардан кейін Қарат компаниясы да жалақын өсетін жариялады. Әртүрлі санаттағы қызметкерлердің еңбек ақысы түрлі деңгей бойынша көтеріледі. Ағымдағы жылдың 1990 айынан бастап 10-15%-ға арттыру жоспарланып отыр. Компания басшылығы өнімдерін өзіндік құнын көтермеу үшін ішкі резервтерді табуға уәде береді.
Әрине, бізде мемлекет басшысының соңғы айтқан жолдауындағы жалақыны көтеру туралы бастамасын қолдаймыз. Осы жылдың соңына дейін еңбек ақыны көтеруді бастаймыз. Бұл өнімнің бағасына еш әсер болмайды. Біз қосымша қордан аламыз. Карат кәсіпорын тобы республикадағы жасанды спорттық жабын өндіретін жалғыз компания. Мұнда хоккей, шағын футбол, баскетбол, теннис және жүгіру жолдарын арналған көп функционалды спорттық алан жамдықтарын өндіреді. Бұған қоса бала ойын манеждері мен дала спорт жаттығу құрылғыларын ұсынады. Бүгінде кәсіпорында 300-ден астам қызметкер жұмыс жасауда. Олар күнделікті өнімнің сапасы мен сенімділігін сақтауға тырысады. Біз өнімнің сапасы мен қызметіне аса зор мән береміз. Біздің өнім Қазақстанның барлық аймақтарында қолданылады. Біз 2 жылға кепілдік береміз. Және соңғы енгізілген өзгерістер болсын, жаңа бастамалар болсын, әрдайым қолдауға дайынбыз. Карат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнімін біздің елден бөлек Ресей Федерациясы, Беларусь, Өзбекстан мемлекеттері де пайдаланып отыр. Жақын арада компания өнімдер желісін кеңейтуді және сату көлемін ұлғайтуда да жоспарлауда. Мұның бәрі қызметкерлерге лайықты жалақы алуды қамтамасыз ету, дейді компания басшылығы. Айжарқын Сисен, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың Октябр ауданында 10 көшенің атауы ауысады. Пришахтинскідегі молодежный мәдениет сарайында өткен тыңдалымға жиналған халықтың көпшілігі бұл ұсынысты қолдайтындарын білдірді. Айта кету керек, көше атауларын өзгертуге қатысты барлық шығындар мемлекет есебінен жүргізіледі. Октябрь ауданында 10 көшенің атауын ауыстыру бойынша тыңдалым өткізілді. Қалалық халыққа қызмет көрсету орталығының басшылары көпшіліктің сұрақтарына орай құжаттар рәсімдеуде ешқандай кедергінің болмайтынын түсіндірді. Сондай-ақ халықтың қалтасына салмақ түспей, бәрі де тегін атқарылады. Оның ішінде 3-ші категорияға Ардақ, Батарейная, Қайнар, Насипная көшелері жаңалау болып өзгертілмек. Жиын барысында аномастикалық атауларды өзгертуде 2-3 адам ғана қарсы болды. Билік өкілдері жағдай түсіндірген соң ұсынылған аномастикалық атаулар көпшіліктің қолдауымен қабылданды. Все нотариусы, коммунальные хозяйства, все будут знать о том, что улицы поменялись. И вам ходить куда-то и что-то доказывать, и либо говорить о том, что спешите мне в договор правоостановочного документа, эту новую улицу не надо делать. Тұрғындар мағынасы түсініксіз ескірген атаулардың ауысқанына қуанышты. Дегенмен болашақта Федоровка, Михайловка деген ықшамаудандардың атауында өзгерту қажет дейді. Оған қоса зәулім ғимараттардың төбесіндегі мечта, юбилейный сияқты қаламыздағы мен мұндалап тұрған жазуларды қазақша жазылса немесе алынып тасталса деген ұсыныстар болды. Қарағандының көшелеріндегі, яғни үлкен зәулім үйлердің төбесіндегі орысша жазулар, яғни идеологиялық тұрғыдан ескіріп кеткен атауларды ауыстыру керек, болмаса алып тастау керек деп ойлаймын. Себебі өйткені олардың ешқандай біріншіден ескіріп тұрып, ешқандай бізге мағынасы жоқ, мәні жоқ, ол идеологиялық ескі. Одан да оны басқа атауларға ауыстырса, болмаса мүлде алып тастаса, ол инфраструктураға да біріншіден әдемі болып көрінеді. Екіншіден идеологиялық тұрғыдан да ол дұрыс деп санаймын. Бүгінде қаламызда 900-дей көше бар. Оның 137-сінің мағынасы түсініксіз және идеологиялық тұрғыдан ескірген атаулар. Биыл қаламызда 16 көше атауы ауысуы тиіс. Оның 10-ы Октябрь ауданында болса, Қазыбек би ауданындағы 6 көше атауына байланысты тыңдалым енді ұйымдастырылады. Жаңабек Нар, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәйір сауда үйінде тұрғындарға өрт қауіпсіздігі шараларын оқыту бойынша акция өтті. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаменті және жастар ресурстық орталығының қолдауымен ұйымдастырылған іс-шарада еріктілер қала тұрғындарына арнап флешмоб ұйымдастырды. Аталмыш шараның негізгі мақсаты тұрмыстағы өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтау мәдениетін көтеру және улы газ бен улану оқиғаларының алдын алу. Облыс бойынша 10 ай ішінде 1363 өрт тіркелсе, оның 940-ы тұрғын үй секторында орын алған. Оның басты себептері мас күйінде темекі шегу, тұрмыстық газ құралдарын, пешті, электр жабдықтары мен аспаптарын пайдалану кезіндегі өрт қауіпсіздігі ережелерінің бұзылуы болып табылады. Өрт тілсіз жау, сол себепті кесапаттың алдын алып, халықты өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау үшін осындай игі шараларды жиі өткізіп тұрамыз.
Көңілді музыкаға билеп жатқан жауынгерлік киім киген өрт сөндірушілер мен студенттер сауда орталығына келушілердің назарын бірден өзіне аударады. Жұртшылықтың флешмобты көруге жиналғанын пайдаланып, төтенше жағдайлар қызметкерлері сауда үйіне келушілердің арасында өрт қауіпсіздігі ережелері бойынша сауалнама жүргізіп, өртке қарсы тақырыпта жадынамалар таратты. Мұндай акциялардың өткізіліп тұруы халыққа өте тиімді, азда болса мағлұмат алып, сақтанып жүрулеріне сеп болады. Осы сынды флешмоб акцияларға қатысуға біздің еріктілер корпусы әрқашанда дайын. Өрт қауіпсіздігінің кепілі адамның өзі. Қарапайым ұқыптылық пен тұрғындардың тұрмыстық мәдениеті көптеген тосыннан болатын өрт зардаптарынан аман сақтайды. Фатима Құлтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы ел біріншілігін 8-ші орында аяқтады. Премьер лиганың соңғы турларында ғана ұпай жинап, ест түзеген кеншілер абырой болғанда аталмыш турнирдің келесі маусымдағы қатысушылары қатарында қалды. Биылғы маусымның соңғы ойынында Алматылық Қайрат футбол командасымен кездескен қарсыластар тең нәтижемен тарқасты. Алматы жасыл алаңында өткен қорытынды кездесу Қайрат командасының даңқты ойыншысы Андрей Аршавин үшінде қоштасу ойыны болды. Ресейлік легионер 2-ші таймда алаңға шығып 40 минут өнер көрсетті. Кездесу қорытындысы бойынша Шахтер командасы 36 ұпаймен 8-ші орынға көтеріліп, Қазақстан премьер-лигасындағы өз орнын сақтап қалды. Кеншілер командасының бас жаттықтырушысы Николай Костов ойынның оңай болмағандығын айтты. Дегенмен Шахтер жігіттері премьер-лигада қалу үшін тырысып баққандарын тілге тиек етті. Сондай ақ бапкер келесі жылы қарағандылықтар жақсы ойын өрнегін көрсететініне сенім білдірді. Ал биылғы маусымда да ел біріншілігінің бас жүлдесін Астана футбол командасы иеленді. Елордалықтар қатарынан 5-ші мәрте чемпион атанып отыр. Күміс жүлдеге 62 ұпай еншілеген Алматылық Қайрат қол жеткізсе, үздік үштікті қостанайлық тобыл командасы қорытындылап тұр. Ардақтыған апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.